Эфирда Татарстанның күнгек күншығыш хабарлары студияда Резиде Шамсулина. Исәнмесіз, бүгінгі программада. Тынышлық соқлағыз, білгішлер паникаға берілмәске кеңеш ете, шәһәр чатларында шартлы тұрған фонарлар тұрында хабар торала. Әлмәтте Фәхрине үтіріп тошладылар киноспектакле премьерасы болды. Бұл Татар театры тарихындағы бірінші киноспектакль. Ремонт тәләп итүші юл участоклары яз үшін ғадәти күрініш. 1 апрельдан Татарстан территориясында зур йөк машиналары үшін вақытлыша шикләуләр кіртілі. Дүрісілікмі екі уйдыр мамы, әлмәтлер фонарларға ұқшаған шортлатқыш жойланмалар тұрында фикір олышалар. Бұл хабар актив рәвіште мессенджерлар бойынша торала. Фотосурет білен бірге, әлігі шеклі предметіні топқанда өзіңні нешік тұтарға кереклігі де оңлаттыла. Хамшулайы қабәріне олға топа торатуына сұрыйлар. Еріксізден гражданар процесқа жәліп етілі. Хұқық соқлау органары фикірінше бұл ситуацияда 02, яки 112 номері бойынша шолтыратырға керек. Үзлеу системасына көз солсақ, шындую қабәр елінің түрлі түбәклерінде түрлі уақыт оралығында торалған болған. Бүтін ел хуқық соқлау органнары хәм қотнаш ведомстылар мәғлүмәтіне кері қоға. Білгішлер сөздерінше мұндай хабарлар біргіне мұқсат үшін керек, жәмғиетте паника тудыру үшін. Хуқық соқлау органнары жерден тресәнінде әйбірлеріне көтермәске хәм хәр вақыттағыша шикле тобышлар тұрында керекле қызметлерге хабар итерге кеңеш етелер. Талауда шикленілген кіші хәзір полиция бөлігінің вақытлыша тұту изоляторында. Узған отнада хуқық соқлау органнары талауда шекленілген кішіні тұтқарлады. Белгісіз ира жинаят вақытында домофон камерасына ілеге. Ол өз құрбаны артынан бірнеше метр бара шунан сұң пышақ алып оқша тәләп ете. Қызның оқшасы табылмағаш хүжім етуші аны жәбірлеуге көше. Аларның оралашуы яқынша 6 минут дәуам ете. Шунан сұң ират қызға түнне урамда бір үзіне юрмәске кеңеш беріп кетіп бара. Бірнеше айдан сұң үш сутқа юлланашақ. Мұңа қадар тұтқарланған кішінің бұл уақытына қойда өткерешегін белгілерге керек бола. Үйде яки текшіру изоляторында. Ғайыплау бойынша аңа 8 жыл түрме яны. Ремонт тәләп етуші юл участоклары яз үшін ғадәти көрініш. 1 апрельдан Татарстан территориясында зур йөк машиналары үшін вақытлыша шикләулер кіртілі. Әлігі шора яз күні юл қатламы негізінің ортық дымлануы білен бәйлі. Бұл юлларының нықлығы кемуге йоғынты ясый. Шикләу бір ой дәуам ете деп күтілі. Бұл әлмәт шығыр юлы. Кадрларда юлның нендей халде болуын көребіз. Қор білен бірге асфальтта іріген түсілі. Ләкін шынлықта юл зор юкләніш нәтижесінде жемірілі. Ауыр хәм зур габаритлы транспорт шаралары хәрәкәтен контрольда тұту үшін Ространснадзорның түбәк ара территориаль идарәсі хезмәткәрләре алып бара. Республиканың түбәк юлларында 13 автоматик үлшәү контроле пункты урнаштырылған. Целях сохранности автомобильных дорог от разрушения весенний период. Язын автомобиль юлларының жимірілуін болдырмау хәм аларының соқланышын тәймін ету үшін 1 апрельдан 30 апрельға қадар Татарстан Республикасы автомобиль юллары бойынша транспорт шаралары хәрәкәтіне вақытлыша шикләулер кіртілі. Рұқсат етілген күшер йүкләмесі 6 тонны тәшкіл ете. Шулық вақытта язғы шырда хәрәкәтіне шикләу қойбір транспорт шараларына қоғылмай. Пассажир транспорты шулайық тұрмыш ішенлігін тәймін ету үшін йүкләр тошушы машиналар шикләуге кірмей. Рұқсәтсіз йөрі административ хұқық бұзу болып санала. Мақсус рұқсәтіне Росдор мониторинг сайтында шәхси кабинет аша алырға мүмкін. Әлмәтте Фәхрине үтіріп тошладылар киноспектакле премьерасы болды. Бұл Татар театры тарихындағы бірінші киноспектакль. Әлмәт драма театры бір кешке кинотеатрға әверілді. Фәхрине үтіріп тошладылар спектакле Татар театры тарихында бірінші татарша киноспектакль. 2 сәғатке ұл тамашашыларыны қазіргі заманнан 90-шы еллар оқырына 2000-шы еллар бошына олып қойтты. Криминал драма театрының бүтін артистларында жәліп итті дейерлік. Спектакль язушы Равил Сабырның шул есімдегі романы бойынша қойылды. Ол аның үстінде тәнәфісләр білен 15 жылға яқын ішілі. Әсер документаль түгіл тарихы ойлап шығарылған.
Бу әсәрнең қойбір геройлары реал прототиплардан жиылма образлар. Қойбірләрі 90-шы йыллардан олынған. Мәсәлән, түркімләрнің шын исемләрі дә өшірей. Вақиғаларның төп үліші геройларының яшілігіне бәйлі. Аларның бірсі мәктеп оқытышысы, екіншісі жилек жимеш компаниясының генерал директоры, үшіншісі Германия автоконцерның менеджері. Спектакль екі үлішке бүліне, өткеннер, истәліклер кино үлішінде, әбуінгі күні актерлар сәхнеде ойнайлар. Біз аларны тудырдық, хәм ясадық. Біз анда тонышларыбызны көребіз, хәм бұл спектакль узған ғасыр оқырындағы буын турында. Бүгін бұл буын сәхнеде бізге хисап бере, хәм томашашыларға ғына түгіл. Нинди хоталар ясалған, нинди нәтижелерге келгеннәр, яхшы ішлер, хәм нашар ішлер. Әлмәт политехник техникумы студентлары профессионалар чемпионатының сойлап алу этабынан қайттылар. Түзішілерден олып, ішмәкәрлерге қадар, еш білгішілер өзлерін 240 компетенцияда көрсете олғаннар. Хазір студентларыны яңа сынау күте. Сойлап алу ярышларын узған хайыр кімге түбек этабында өз юнәлішлерінде кім ин яхшысы икен ошықларға туры келешек. Ол бұ атнада башланды. Тағы да көбірек яңалықлар хәм топшырулар білен біздің сайтта таныша аласыз. Біз социал шетерлерде де бар хәбәрлер юлағыз. Бүгінге мінәшулар, мен сіздің білен сау болашам. Исен емін болығыз.